Қайырлы күн достар, бүгін мен сіздермен бірге хрустящий самсаның жасалу сырымен бөлісетін боламын. Бұл рецепті бұрыннан бері қолданып келе жатырмын. Самса қытырлақ, дәмді, хрустящий болып шығады. Сіздерге де жасап көруге кеңес беремін. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Біздің самсамызға қажетті заттар ұн, салқын су және де тұз. Ең алдымен ыдысымызға салқын суымызды құйып алып, оның үстіне тұзымызды саламыз, жақсылап араластырамыз. Араласып болған қоспамыздың үстіне ұнымызды саламыз. Ұнымызды салып, аз-аздан осылайынан қамыр илейміз. Мінекей біздің иленген қамырымыз осындай болып илену керек, арасы тығыз болып, оның бетін жауып 15 минутқа тұндырамыз. 15 минут өткеннен соң осылайынан тағы да илейміз. Бетін жауып, тағы 15 минут тұндырып қоямыз. Қамырымыз дайын болғанша біз майымызды, арасына жағатын майымызды дайындайтын боламыз. Мен мұндағы жерде қолдың майын пайдаланып жатырмын. Сіздер 82%-тік май қолдансаңыздар да болады. Бұл майды гхи майы деп те айтамыз. Гхи майы ол ағзаға өте пайдалы майлардың бірі болып табылады. Гхи майының дайындалу этаптарын мен видеода толықтай көрсетіп жатырмын. Осылайынан бетіне көбігі шыққанша жай отта қайнатамыз. Ортасында таза май жиналғаны ол біздің майымыздың дайын болғаны деген сөз. Бетіндегі көбігін осылайынан бөлек ыдысқа алып аламыз. Мінекей біздің арасына жағатын майымыз дайын болды. Енді июі қанған қамырымызды алып жайып бастаймыз. Қамырды жаюдың бастапқы кезінде ұнды аямай сеуіміз қажет. Видеода көрсетілгендей ұнды сеуіп, қамырымызды осылайынан үстінен басып шығамыз. Ендігі этап қамырымызды оқтаумен жаю процесі. Яғни қамырымызды жаю барысында достар, екі жағын ғана басамыз, ортасын көп баспауға тырысыңыздар. Сол кезде қамырымыз домалақ, жұқа, әдемі болып жайылатын болады. Мінекей біздің қамырымыз осындай қалыңдықта жайылу қажет, өте жұқа болып. Самсаның қамырына өте жұқа қамыр қажет болғандықтан осылайынан жан-жағын тағы да созып шығатын боламыз. Созып болғаннан соң қолымызға қамырды алып осылайынан бір айналдырып шығамыз. Дайын болған қамырымыздың үстіне ертіп алған майымызды құйып осылайынан жағып шығамыз. Майымызды жағып болғаннан соң қамырымыз созылуға өте ыңғайлы болады. Осылайынан созып шығамыз. Тағы да төртке бүктеп май құямыз үстіне. Видеода көрсетілгендегідей осылайынан қамырымызды тығыздап орап шығамыз. Тығыздалып оралған қамырымызды пакетімізге салып, морозильникке 20 минутқа салып алсаңыздар жеткілікті. Қамырымыз дайын болғанша арасына салатын начинкамызды дәл видеодағыдай осылайынан турап шығамыз. Үстіне бұрышымызды, тұзымызды салып, жақсылап араластырамыз. Мінекей біздің қамырымыз дайын болды. Қамырымызды морозильниктен алып, осылайынан өзімізге ыңғайлы етіп кесіп шығамыз. Дәл видеодағыдай етіп орап, үстін осылайынан басамыз. Бізде осындай қатпарлы қамыр дайын болады. Қамырларымызды дәл видеодағыдай осылайынан біртіндеп жайып шығатын боламыз. Мінекей мен қамырларымыздың жарты бөлігін ғана қолдандым. Начинкасын үстіне салып, түйіп шығамыз. Дәл видеодағыдай етіп түйсеңіздер өте ыңғайлы әрі тез болады. Дайын болған самсаларымызды осылайынан біртіндеп табамызға қойып шығамыз.
Самсамыздың хрустящий болуына көмектесетін ол әрине жұмыртқамыздың сарысы, соңғы этабы деуге де болады. Жұмыртқаның сарысын осылайынан бөліп алып, самсамыздың бетіне жағып шығамыз әдемілеп. Самсаның бетіне кунжут себуімізге болады, сәндік ретінде. Осылайынан самсаларымызды 180 градуста 30-40 минутқа салып аламыз. Мінекей достар, біздің хрустящий дәмі тіл үйіретін самсаларымыз дайын болды. Сіздер де жасап көріңіздер. Видеом ұнаса лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Менімен соңына дейін болғандарыңызға рахмет. Сіздермен болған Сандуғаш.